Кудаяу кайда сол жылдар, махабат кызык мол жылдар. Акырын-акырын шегинип, алстап кеттау кургурлар. Абайдын бул өлеңинин сыры неде? Сагынышы барма, өкүнүшү барма? Бүгүн дал ошол суроолорго жооп издейбиз. Студиянын бүгүнкү конагы акын, журналист Жуматай Оспанулу. Кош келдиңиз ага студиямызга. Кош келдик. Энди абай өлеңдеринин ичиндеги махабат такырыбы, э? Бүгүнкү жаңагы багдарламага аркалап өтүп отурмуз го. Алдымен чыгарманы окусак. Жакса. Эсиңде барма жаз күнүң. Эсиңде барма жаз күнүң, көкүрөгүң толук, басың бос. Кайгысыз, камсыз, мас күнүң кимди көрсөң бәрі дос. Махабат кызык мал мен бак, көрүнүшөт дос куртак. Үмүт жакын көңүл ак. Болса гой сондай кайраншак. Япырай. Япырай кайда сол жылдар, махабат кызык мол жылдар. Акырын-акырын шегинип, алыстап кетти ал курхурлар. Сагынасың, жоктайсың. Камыгасың, боктайсың. Махабат кетти, дос кетти, жете алмайсың, токтайсың. Көзіме жас бер жылайын, сабыр бер, шыдам қылайын. Жаралы болған жүрекке деме бер, жамап сылайын. Міне осы, бас аяғы бес шумақ өлең. Бес шумақ өлең, керемет өлең, е? Екінің бірі осы махабат туралы айтам десе, осы Абайдың осы өлеңін. Әлбетте. Оқып шыға келеміз, е? Құдай ау, әсіресе махабат ауылынан алыстаған, орта жасқа келіп қалған. Жалпы Абай бұл шығармасында өкініші бар ма Абайдың? Әлде бір сағынышы бар ма? Бұл жерде өкініштен гөрі сағыныш басым. Өйткені жастық дәурен ол бір қайталанбайтын, қайталанбайтын адам бір аяулы кезі ғой. Ол жастық кезде бір бәрі жарасып тұратын сияқты өзінің. Мысалы, көктемде дала қандай бір сан түрлі гүлдермен бір әдемі бояқ еніп кетеді ғой. Жастық деген сондай дүние. Өзінің сан түрлі бояғы болады. Сол ал қартайғанда, енді қартая қойған емес, енді өзі бар жоғы Абай атамыз 59 жыл ғұмыр кешсе. Дәл осы өлеңді мүмкін менің жасымда жазған шығар, мен қазір 45-темін мысалы. Енді Абай атамыз 59-да жаңағы 50-дің ішінде қара сөздерін жазса, оған дейін жаңағы көптеген философиялық ойларын жазса, сол Абай атамыздың сол жасының біразына үштен бір бөлігінде жүріп жаспын деп айтқанын қайсы шығар. Бірақ сол Абай атамыз ол осы қанша жаңағы даналық жолға түссе де, қанша жаңағы қалың елім қазағым қайран жұртым деп қазағын сынап, қазақ үшін күйзеліп, қазақ үшін қам жесе де, оның жүрегінде бәрі ау жастықтың жағып кеткен оты сөнбей тұрады. Ол қашанда бір тамырыңды артық соқтырып, бәрібір оралып тұрады. Өйткені өзімнің өмірімді қазір бар дүние ғой. Мен де кейде жастығымды аңсаймын, жастығымды ойлаймын. Сол кезде осы Абай атамның осы өлеңін оқып, оқығанда да бір кәдімгідей әсермен оқып, сол ортада жүргенде оқисың ғой. Мысалы қараңыз, есіңде бар ма жас күнің мысалы. Көкірегің толық, басың бос, қайғысыз, қамсыз, мас күнің кімді көрсең бәрі дос. Жас кезде шынымен ғой. Рас қой, көрген адамның бәрі дос санайтын кез. Қайғысыз, қамсыз, бір күн аш, бірде жоқ, бірде бар, бірде жоқ, бәрі жарасып тұратын. Осымен өмір бітіп қалды ау деген бір үмітсіз сәттер болмайтын. Қорқыныш жоқ. Қорқыныш болмайтын. Бүгін болмаса ертең болатынына ана жастық жігер, бойдағы жастық жалын сол сендіріп тұратын. Қазір орта жасқа келген кезде үміттен күдік басым болып тұрады. Сол жас кезде енді барлығы бәрібір қоятындай болып тұрады ғой. Ал қазір болу болмау екі тәле екен ақырын біліп тұрасың, ақыл тоқтатқаннан кейін. Махаббат қызық мал мен бақ. Көрінуші дос құртақ. Бәрі ортақ шынымен, ә? Өзімізде жас болдық қой. Тіпті мына үстімізде киімімізге дейін ортақ болды. Ауыстырып кие беретінсіз, ә? Мысалы, бес жерге барған кезде. Абайдың өлеңін мына дүние тіршілігін әкбірт деген нәрсе емес, ол өмірдің шындығы. Иә, иә. Бәрі ортақ болатын, иә? Біріміз кім, біріміз кие беретінбіз.
Birimizgin birimiz paydalanıp, ötken bari ortak görünetin. Meniki, seniki, seniki, meniki çarasıp duran sonday. Qanday da bir zatımız bolsın, kiyimimiz bolsın, başqanın bari çarasıp duran. Ya, ümit, köngül jaqın, ümit aq. Ya, ol köngülün jaqındığı şimdi, köngülün eşqanday kirbin joq. Dostsın ba, jassın ba, bari çarasıp duran. Ötken ümit aq, bari. Al, Abay atam jaq, osı ölen jazgan jasqa kelgen kezde. Ana pendelikte, koğamdağı, alauzdıq, jağı, mıngmen jalgız alısıkkan Abay. Kalın elim kazağın osu tura jolga şağırıp, bilimge, yeğenbekke şağırıp jürüp tayağı jegen Abay küzelgen de sol jağı jastık şağın ansaydı. Osa koy sol bir kızıq şağdı. Aha. Енді бұл жалпы адам баласына тән жастық шақта аңсау ма, жоқ әлде қазір ондай жастар жоқ па? Заман өзгерді ма деймін да, мысалы Абайдың заманынан бері қарай. Енді заман өзгергенмен жүрек қартаймайды дейді ғой. Жүрек ол барлығын өзінің қалыбында, өзінің тарасында өлшеп тұрады. Қазіргі жастар да сондай. Мен күмәнім бар, егер Абайдың жасына келген кезде қазіргі жастар дәл осы Абайдай аңсай қояр ма екен деп. Өйткені Абай сағынған, Абай аңсаған. Тіпті Абай атамыз айтпай қой, кешегі біздің кезіміздегі махаббат бүгін жоқ қой. Соны айтам. Қайсы бір мысалы. Мен де бір сондай қартайып тұрған жоқпын, бірақ менің басымнан жаңағы аталарым айтқан 25 қайтайын айтып келмес маған деген арман өтіп кетті ғой. Айқай 25 өтіп кетті ғой. Біздің кездегі махаббат қандай еді? Тура жаңағы Әзілхан Нұршайықов ағамның, Абай атамның сөзін алды ғой, махаббат қызық мол жылдар. Біз соны жата жастана ана кітап парағы түбі түсіп парағы жыртылғанша оқығанбыз ғой. Ал қазіргі жастар ондай жоқ. Ол махаббат, ол кітапта, ол шынымен де ол Әзілхан ағамыздың басынан өткен өмірде болған махаббат қой. Иә. Ал бірақ соны оқып отырып қазіргі жастар әй сол махаббаттың болғанына күмәнмен қарайтын шығар. Өйткені қазір махаббаттың қадірін кетіріп жіберді. Сезінбейтін болды махаббат деген. Жоқ, ол сіздің ойыңызша ма, жоқ әлде қазір жалпы мүмкін жастардың махаббаты басқаша шығар. Заман өзгерген сайын. Әлбетте, әлбетте басқаша ғой. Басқа сол күмән көңілге көлеңке түсіретін сол махаббаттың басқаша сипат алғаны ғой. Адамның қан жүрегін тулатып, 62 тамырындағы қанды айналдыратын махаббаттан гөрі қазір бастай айналдыратын махаббат басым сияқты. Өйткені біздің кезімізде қыздың анау Уәлибектің шаншарда бір көзінің көрсететін әзілі бар ғой. Ана қыздың денесіне қолымыз тиіп кетсе дірілдеп қалады, тоқ соққандай болады. Мысалы тоқ соққанды біз естідік, біз сезіндім естідік. Ал қазір қарасаң, мысалы өзіңіз көшеде көріп барасыз ғой, мысалы. Әпәдем кіп кішкентай қыз қол соққанды құшағында кетіп барасыз мысалы. Тоқ соқпақты көріп, ана соған жабысып қалғанды мысалы. Яғни махаббаттың сол мазмұны, мәні, формасы өзгерді. Сол заманмен бірге махаббат та өзгерді. Бұл дегеніміз енді Абай шығармаларын қазіргі жастар, Абай шығармалары соның ішінде махаббат тақырыбын қазіргі жастар оқымайды, бойына сіңірмейді дегенді білдіре ме? Білдіреді. Білдіреді. Мен ылғи айтып жүрем, айтқан сайын айта беремін ғой. Абай шығармасы жалпы қазір бір оқулық болып қалған ғана маған жанымда ауыртады. Абай махаббат десең Абайды оқы. Таптаза махаббатқа жолығасың. Даналық керек па Абайды оқы. Білім керек па Абайды оқы. Ал оны қарасаң деген қазір белгілі бір журналистер оқуы мүмкін Абайды. Қазақ тілі әдебиеті факультетінің студенттері оқуы мүмкін. Я болмаса мектепте Абай оқуларына қатысатын оқушы оқуы мүмкін да. Ал әйтпесе Абай бүкіл біз Абаймен мақтанамыз ғой. Бірақ Абай атамыз айтады. Осыны айтқан адамның атын білме, сөзін біл дейді. Біз атын білеміз Абайдың, бірақ сөзін білмейміз. Керісінше болуы керек негізі. Абайдың осы өлеңін оқыған қазіргі жастар дәл осындай тәтті махаббатты бір қиял әлемінен ғана көретін шығар. Жоқ, мүлдем жоқ деуге болмайды. Бар. Бірақ ол жағы аз болғаннан кейін көрінбей қалып жатады да. Біздің көшеде көретініміз, теледидарда көретініміз, тіпті қазақ киноларындағы қазіргі сериалдар түсіп жатыр, қазақ киноларының өзінде жаңағы махаббат деген нәрсе ашық көрсетіле бастады.
Бұрын жақты едім мысалы. Қазақтардың кинода сүйісу деген нәрсенің бәрі көріне бастады. Яғни бұл не? Бұл жаңа жаһанданудың жат елдің біздің жанымызға жат дүниесін жабысып отқандығы. Еліктеушілік. Еліктеушіліктен сол. Демек, Абай шығармалары енді бір ғасырдан кейін өз өзектілігін жоғалтады деген сөз бе? Жоғалтпайды. Жоғалтпайды. Тарих айналып келеді. Қарасаңыз, тарих айналып келеді. Мысалы, жай осы мына індеттің өзін өткенде көрсетті ғой. 1923 жылғы, 1820 жылғы, 1720 жылғы әр ғасыр-ғасыр сайын болып отқан үлкен індеттер болып жатыр, яғни тарих қайталанып жатыр. Бұл біздің мына денсаулық саласындағы мысалы, яғни індет бір қауіпті саладағы болған дүние. Ал жалпы Абайды іздейтін, Абайды жоқтайтын қазағы бар кезде Абай өлмейді. Рахмет. Абай атамыз сол қазақты, өзін қазақтың сол өліп бара жатқан рухын Абай атам өзі оятады. Ол үшін тек біз Абайды оқуды әр отбасында бала шағасынан бастаса, ана бала шағасынан кішкентай шыбық деген кезде дұрыс су құймасын өспейді ғой. Сол сияқты әр отбасы баласына Абайды жаттатқызып өсетін болса, бір буын Абай деп өссе, оның өзі біраз ғасырға асық болады. Рахмет аға, ой толғамдарыңызға рахмет. Абайдың жаңағы өлеңін талдап, оны көрерменге таныстыруда үлес қосқаныңыз үшін алғыс айтамыз сізге. Бүгін арнайы уақытыңызды бөліп бағдарламаға келгеніңіз үшін де алғыс айтамыз. Аман жүріңіз әрдайым. Рахмет сіздерге де. Сағынамыз, жоқтаймыз, қамығамыз, боқтаймыз. Махаббат кетті, дос кетті. Абай атам айтқан сияқты бізде тоқтаймыз. Жақсы аға, аман жүріңіз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.